Саламатсыздар ма, құрметті ата-аналар! Біз Аллахтың қалауымен көптің сұрауы бойынша қайта оралдық. Енді алдағы уақытта жақсы-жақсы видеолар, контенттер түсіретін боламыз. Бұл каналдың ашылу себебі дәрі-дәрмектердің адам ағзасына қандай пайдасы бар немесе зияны, дәріні қалай қолданамыз, қандай уақытта қолдану керек, жүктілік кезде қолдана аламыз ба, жас балдарымызға бере аламыз ба, сол жөнінде сұрақтар өте көп. Соларға бір ауыздан жауап беруге, сіздерге осы дәрі-дәрмектердің каждыйын бір-бірлеп түсіруге тырысамыз. Тек қана сіздерден қолдауларыңыз, бізге лайк басып, коммент жазып және подписать етіп қойсаңыздар, бізге соның өзі өте көмектеріңіз тиген болады. Алла қаласа, осы Беби компаниясының товарына толықтай шолу жасайтын боламыз, Агушаға жасаймыз және де мына балықтың майы адам ағзасына қандай көмегі бар, сол жөнінде барлық видеоны түсіретін боламыз. Өйткені контенттің мына Ютубта көбі орысша да, дәрі-дәрмекті қалай қолдану керек екенін көбі орысша. Сондықтан біздің мақсатымыз қазақ тілінде дәрі-дәрмекті қалай қолданамыз, бағанағыдай көбі тамақтан алдын ала ішеміз ба, кейін ішеміз ба, қалай езіп ішеміз ба, сол жөнінде элементарный нәрселерді көбі білмейді. Соны сіздерге қазақ тілінде, қазақтың жалпақ тілінде сіздерге жеткізуге тырысамыз. Сондықтан сіздер қолдауларыңызды аямаңыздар. Алла қаласа, жақсы видеолар шығатын болады.